елімізде табиғи газдың бағасы 2024 жылға дейін сақталады көгілдір отынғына 2 екі жылға дейін өзгермейді ал утилизация салымының мөлшерлемесі түседі яғни нарықтағы автокөлік құны арзандайды жалпы халық тұрмысын жақсарту үшін олардың табысын көбейту қажет осы және өзгеде де экономикалық өзгерістерді ел президенті қасым жомарт тоқаев төрағалығымен өткен үкімет отырысында айтылды Қантар оқиғасы өмірімізді түбегейлі өзгертті болашақ еліміздің экономикалық әлеуеті артып болашағы зор болмақ осы мақсатта қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев үкіметке жүктеген 104 төрт тапсырманың бүгінде 44 орындалған қазақстан республикасының премьер министрі алихан смайловтың айтуынша қымбатшылық мәселесі бойынша тиісті шаралар қабылданып жатыр коммуналдық қызметтердің бағалары мен тарифтерінің өсуіне жарты жылға мораторий енгізілді жанар жағармайға және газға шекті бағалар белгіленді үкімет жандағы отандық кәсіпкерлер кеңесі құрылды утилизациялық алымдар мемлекетке берілді 100% мемлекетті мемлекеттік ұйым жасыл даму акционерлік қоғамы жауапты оператор болып айқындалды қымбатшылықпен күресіп халықтың тұрмысын көтеру басты мақсат мәселен бір миллионға жуық адамның табысы ең төменгі күнкөріс деңгейіне де жетпейді бұл елдегі статистика соңғы он жылдағы ең нашар көрсеткіш президент тұрғындардың табысын арттырып теңсіздікті жою керектігін айтты еңбекақы баяу өседі салдарынан қарызға батқандар мен кедейлер көбейіп барады осыған байланысты үкімет тиісті ұсыныстар жасауы тиіс мұннан бөлек ірі ұлттық компанияла өкілдері қазақстан халқына қорына ерікті түрде қайырымдылық танытуға шақырды сонымен қатар мемлекет басшысы кеден бекеттеріндегі қордаланған мәселелерді жедел шешуді тапсырды ондағы былықты жөнге келтірмесе салдары қиын болуы мүмкін қытайдың статистикасы мен біздегі көрсеткіштің айырмасы бес бүтін миллиард доллар болуы соның дәлелі қазір қытаймен арадағы кеден бекетінде он екі астам көлік электронды кезекте тұр құзырлы экономикалық операторлардың заңсыз іс әрекеті туралы бұған дейін айттым олар кеденнен және басқа да бақылау органдарынан соншама жеңілдікті қалай алып отыр не себепті бұл мәселе назардан тыс қалған бұл сұрақтарға он күннің ішінде нақты әрі толық жауап күтемін үкімет отырысында президент атқарылып жатқан жұмыстар жайлы әр аймақ әкімдерін тыңдады алматы облысы басшысы қанат бозымбаев өзекті мәселелерді баяндап шешу жолдарын айтты в области облыста 53 жастардың арнайы орта немесе жоғыры білімі жоқ оның 21 бір жұмыс істемейді және оқымайды Өзіне жұмыспен қамтыған халық саны он пайызға 248 ден адамға дейін артты алматы облысында үш ауысымды мектептер ауыз су суармалы су және газдандыру мәселесі өзекті сонымен қатар саяжайлар проблемасы бар өңір басшысы түйткілді мәселенің шешу жолдарын мемлекет басшысына ұсындыдачных екі жүз мың адамға тұрақты баспанаға айналған 690 саяжайда инженерлік әлеуметтік инфрақұрылым салу қажет немесе талғар әле, еңбекші және қарасай өңірлерінде жаңа тұрғын үйлер мен инфрақұрылымдарды салу үшін жеке және мемлекеттік инвестицияларды пайдалана отырып қоныстандыру керек біз осы мәселе бойынша іс қимыл жоспарын дайындап жатырмыз және үкіметтен көмектесуін сұраймыз жиын соңында президент қасым жомарт тоқаев әкімдерге бірқатар тапсырмалар берді алматы қаласы мен алматы облысының әкімдеріне алтын орда базарын ретке келтіруді міндеттеді алматы облысы еліміздегі ең ірі аймақтың бірі бұл өңір алматы қаласын азық түлікпен қамтамасыз етіп отыр сондықтан үкіметке облыс әкімімен білесіп осы мәселелерді пысықтауды тапсырамын. мадина берікқызы жасұлан шынкенже жетісу телеарнасы